Жамбыл ауданында шап жарығына шалдыққан науқасқа күрделі ота жасалды. Тұрғынның өзге де қосалқы ауруларына қарамастан ота сәтті өткен, дәрігерлердің айтуынша лапароскопиялық әдіс арқылы жасалған операция азаматтың аяқтан тік тұруына сеп болған. Қазірде ол оңалту шараларынан өтіп жатыр. Жалпы жыл басынан хирургиялық бөлімшеде 700-ге тарта адам емделген. Олардың 100-ден астамы мәмс есебінен түрлі деңгейде ота жасатқан. Мұнымен қоса қор аясында 4000-нан астам медициналық көмек көрсетілген. Айта кетейік, бұл аурухана Жамбылдағы негізгі медициналық ұйым. Қарамағына 57 емдеу мекемесі кіреді. Бұл нысандар ауданның 169000-нан астам тұрғынына қызмет көрсетеді. Биыл ауқымын кеңейтіп, тағы бір аудандық емхана 10 медициналық қосын блоктық модульді кешен түрінде орнату жоспарланып отыр. В нашем хирургическом отделении рассчитано на 30 коек. Біздің хирургиялық бөлімде 30 орын бар. Ішінде жарақат алған науқастар да емделеді. Мәмс шеңберінде аптасына 15 шақты азаматқа тегін ота жасаймыз. Бізге дейін тұрғын амбулаториялық тексерістен өтеді. Ультрадыбысты зерттеу, биохимиялық талдауларда тегін тапсырады. Оған біздің ауруханада барлық жағдай жасалған. Отадан кейін қажетті дәрі-дәрмегін алып, оңалтудан өтеді. Көбіне өт аурулары жиі кездеседі.